Бүгін мен бір қызықты бір тақырыппен бөліскім келіп отыр сіздермен. Бұл тақырып мынадайда, адам кейде өзін танымайды екен. Иә, солай болады екен негізінде. Оны мен қайдан білдім? Менің алдыма консультацияға келіп жатқан адамдар бар, терапияға келіп жатқан адамдар бар да, мен солардан байқадым. Кейбір адамдар өзін мүлдем танымайды екен. Ол өкінішке орай көбірек екен ондай адамдар ше. И сонда мен жаңағы оны қалай байқадым десеңіз, мен мысалға жаңағы сұраймын ғой, қалай сезініп тұрсың, өзіңді қалай сезініп тұрсың, сол кезде қалай сезіндің деген секілді, сондай кезде адамдар өз чувствосын шығарып кейде айта алмай жатады да. И сонда мен сол адамдарды түсіндім, яғни адам өзін өзі танымайды. Когда адам өзін өзі танымаған кезде, ол өзі не сезіп тұрғанын, ол сезімдері қандай болатынын, ол жаңағы дәл сол жаңағы болған оқиғада өзін қалай сезінгенін, осындай нәрселер табу өте қиын болады екен. Сол үшін де егер де сіз де тоже өз-өзіңізді танымайтын болсаңыз, өз-өзіңізге былайша айтқан кезде үңілу қиын болатын болса, онда бұл эфир бүгін сізге арналады. Мынандай адамдар сөйтіп жаңағы уақытсын, яғни көп уақытсын, фокусын сыртқа жібере береді. Мысалға, айталық, бұндай адамдар көп жағдайда бүйтеді мысалы, неге анау сөйтпейді, неге анау бүйтпейді, сөйте салса болатын еді ғой, бүйте салса болатын еді ғой деген секілді бүткіл внимание, фокусының барлығы қайда кетіп жатыр? Сыртқа кетіп жатыр, бірақ только өзіне емес, міне сыртқа кетіп жатыр, барлық фокустың вниманияның бар. И осыдан сол адамдардың деген жаңағы өзіне деген уже үңілуге уақыты жоқ, бүткіл энергиясы сыртқа кетіп жатыр да. Ол адамдар мысалға сыртындағы адамдарға не керек екенін, ол адамның не істеп жүргенін, ол адамға не істеу керек екенін, соның бәрін сұрасаңыз айтып береді да. Бірақ өзіне келген кезде мен өзім білмеймін, маған не керек екенін түсінбеймін өзімді деп айтады. Вот осындайда адам деген не істеу керек? Мен осындайда айтар едім, әрбір сағат сайын өзіңіздің сезіміңізді бақылаңыз. Кәдімгідей будильник қойып қойыңыз. Әрбір бір сағат сайын, мысалға будильник шырылдайды, мен қалай өзімді сезініп тұрмын? Сразу өзіңізге сұрақ қойыңыз. Мысалға, сол моментте сіз мүмкін ашуланып тұрған шығарсыз. Айтасыз, мен ашуланып тұрмын дейсіз. И бір сағаттан кейін тағы да будильник шырылдайды, мен қалай сезініп тұрмын? Осы кезде мүмкін сіз қуанып тұрған шығарсыз. Мен қуанып тұрмын. Тағы бір сағаттан кейін будильник шырылдаған кезде, мен қалай сезініп тұрмын? Мен өзімнің көңіл күйім түсіп тұр деген секілді адам өзін өзі жаңағы әрбір уақытта, әрбір жаңа сағат сайын будильник шырылдаған сайын өзінің сезімін ести берсе, уже адам өзін тани бастайды. Бұл қандай жағдайда, мысалға, көңіл күйім түсіп тұр, қандай жағдайда көңіл күйім түсіп тұр, немесе ашуланып жатырмын, не нәрсеге ашуланып жатырмын, немесе қуанып тұрмын, не нәрсе мені қуантып жатыр, осындай бірінші күні тек қана не сезіп тұрмын деп бақылаңыз. Екінші күні дәл сол сезген кезінде не нәрсе маған осылай сезінуіме әсер етті деген секілді, И үшінші күні тағы да сол секілді осындай сонда получается мен осы нәрсе болса қуанам, ал мынандай нәрсе болса мен көңіл күйім түсе ма деген секілді уже анализ жасайсыз да. Міне өстіп өз-өзіңізге деген внимание, өз-өзіңізге деген назар, яғни фокус өзіңізге қойылады, энергия да өзіңізге қарай кететін болады да, өзіңізді тану үшін. Сондықтан сіз өзіңізді тану арқылы, яғни уже сіз өзіңізге көмектесе аласыз. Мынандай состояниеде жүрсіз мысалға да, түсінбейсіз, басыңызда бір оқиғалар болып жатыр, басыңызда бір жағдайлар болып жатыр, немесе үнемі бір жағдайға түсіп қала бересіз, немесе үнемі сізге адамдар бір нәрсемен жалбыц ете береді деген секілді. Соны ұқпайсыз, не себепті? Ал осы техниканы жасағаннан кейін сіз уже өзіңізді түсінетін боласыз, неге осындай нәрсе менің өмірімде болып жатыр дегеннің жауабын табатын боласыз иншалла. Енді содан кейін барып, мен осы айтып жүрген жаңағы айнаға қарап өзіңді таны деп жатыр, қабылда деп жатырмын ғой, осы нәрсені содан кейін жасаңызшы, айнаға одан кейін қараңыз. Айнаға қараңыздан прям сөйлесіңіз өзіңізбен. Өзіңіздің, мысалы, мен қазір экранға жаңағы осылай сөйлеп отырған кезімде, мен өзімді өзім ғана көріп отырмын, Қазір осы жаңағы мен осы видеоны түсіру барысында мен өзіме ғана қарап отырмын, то есть, осы қарап отырған кезімде мен жаңағы әрбір сөйлеген кезде менің бетімдегі мимика қандай, мен жаңағы ашуланғанда қандай, күлгенде қандай деген секілді, сіз де өзіңіз осылай айнаға қарап сөйлеңіз, өз-өзіңізге әңгімелесіңіз, кәдімгідей өз-өзіңізге әңгіме айтыңыз. Күліңіз, күлген кезде түріңіз қандай болады, жаңағы мұңайған кезде түріңіз қандай болады. Яғни өзіңізді
по полной программа кәдімгідей отырып сөйлесіңіз, таныңыз. Иә, бұл да тоже жаңағы айна техникасын жасай алмай жүрген кісілерге бұл да тоже лайфхак болсын, иә. Сонда сіз айнаға қарап уже сөйлесіп, уже айнаға қарап сіздің әрбір жаңағы түріңіздегі мимикаларды, әрбір іс-әрекетіңіз, қозғалысыңыз, иә, басыңызды қалай ұстайтыныңыз, жаңа мысалы қисайтып тұрасыз ба, жоқ әлде түзу ұстап тұрасыз ба, білмеймін, бүйтіп шалқайып тұрасыз ба, осының барлығын не қылыңыз, өзіңізді бақылаңыз, толық бақылаңыз, қандай екеніңізді. И ана Луиза Хейде сөйтіп айтады ғой, жаңағы өзіңді тану үшін күнде айнаға қара, өзіңді жақсы көр дейді ғой, иә. Сіз өзіңізді жақсы көрудің өзі де тоже, сіз бірінші жаңағы ішкі жан дүниеңізді тану керексіз бірінші. Сіз өзіңіздің қандай адам екенін, сіз қандай уақытта қуанасыз, сіз қандай уақытта мұңаясыз, сізге не нәрсе ұнайды, сізге не нәрсе ұнамайды деген секілді, таңдау жасаған кезде не нәрсеге мән бересіз деген секілді, осының барлығын өзіңізге осылайынан сұрақтарды қою арқылы табасыз. И содан кейін барып жаңағы өзіңізді уже танығаннан кейін барып сізде уже мүмкін уже өзіңізді жақсы көру деген қабілет пайда болады, иә. Өйткені біз әрқайсымыз, Алла тағала бізді осылай жаратты. Біз осы қалпымызды қабылдап, біз осы қалпымызды жақсы көру керекпіз. Біз Алла тағалаға осылай, дәл осылай жаратқан үшін риза болу керекпіз. Өйткені Алла тағала шебер. Егер де біздің түріміз дәл осындай емес, сәл басқаша болатын болса, иә, немесе біздің жаңағы денеміздегі, пішініміздегі бір жаңа аяқтың, қолдың мынандай құрылымында да кішкене өзгеріс болатын болса, біз уже бұндай адам емес, біз чуть уже басқаша адам боламыз да. Даже шаштың өзінің бұйра емес түзу болуының өзі сіз уже осындай адам болып қалыптасқаныңызға байланысты. Ал шашыңыз енді бұйра болып, шамалы толқын болатын болып туылған болсаңыз, мүлдем басқа адам болатын едіңіз де. Сондықтан сіз осы қалпыңызды қабылдаңыз. Сіз яғни дәл осы қалпыңызда өз-өзіңізге ұнау керексіз. Содан кейін барып осы айна техникасын жасай аласыз деп ойлаймын. Оны өйткені көп адам оны жасай алмайтын да. Мен ойлайтын, неге адамдар жасай алмайды деп. Мен сол неге жасай алмайды дегенге бұл да бір жаңағы жауап болғандай болды. Сондықтан сіз жаңағы бірінші кезекте бағана мен айтқандай нәрселерді жасаңыз. Бірінші кезекте әрбір сағат сайын қойып өзіңіздің сезіміңізді 3 күн, 4 күн бақылаңыз. Екінші кезекте айнаға қарап отырып әңгімелесіңіз өзіңізбен. Прям жаңағы әңгіме айтыңыз, прям не айтам деген емес, кәдімгідей әңгімелесіңіз. Одан кейін үшінші кезекте барып айна техникасын жасап көріңіз. Ал енді айна техникасын сол жасап атқан кезде түсінбейтін болсаңыз, осы кезде барып проработкаға жазылсаңыз болады. Сол кезде барып біз кейбір ситуациялар, өміріңізде болып атқан кейбір ситуацияларға жаңағы не шығарамыз, шешімін табуға тырысамыз, проработка арқылы. Сондықтан парақшама жазылып қойыңыздар. Әркез сіздерге пайдалы болуға тырысамын. Аллахым соған нәсіп етсін. Сондықтан әрбір қазағым жағдайы жақсарсын, жаңағы өзі жақсы көрсе, өзін-өзі өзгерте алса, өз-өзімен жұмыс жасай алса, оның негізі әлемі өзгереді. Мен соған толық көзім жетеді. Мен солай жаңағы өзімнің сондай бір қағидам бар. Әйел өзгерсе, әлем өзгереді деген. Білмеймін, оны ер адамдарға қаншалықты қатысы бар, жоқ екен білмеймін, бірақ мен өзім әйел болғаннан кейін, мен өзімді өзгерткеннен кейін менің әлемім өзгеріп жатыр да. Сондықтан мен осындай қағиданы ұстанамын. Парақшама жазылып, жаңа колокольчик бар, осыған басып қойыңыздар. Әркез жаңа шыққан видеоларымды бірінші көріп отырасыздар. Ал жақсы, сәттілік.